Бір аптада аурушанды 44,2%-ға өсті. Қаңтар айы басталғалы Батыс Қазақстан облысында коронавирустық инфекцияның 1561 зертханалық расталған жағдайы тіркелді. Оның 992-сінде жағдайында белгілері бар. Белгілері жоқ 569 жағдай. Бұл жағдайлар эпидемиологиялық көрсеткіштер арқылы анықталды. Ай басынан бері тіркелген жағдайлардың 45,5%-ы, яғни 711 ЖРВ белгілері бар науқастарды тексеру кезінде анықталған. Инфекция ошақтарын тексеру кезінде байланыста болған 501 адамда, кәсіби мақсатта тексеруден өткен 270 адамда, стационарлыға емдеуге жатқызу алдында эпида қадағалау мақсатында ПЦР-тест тапсырған 79 адамда вирустық инфекция табылған. Соңғы аптада нақтырақ айтқанда 22-28 қаңтар аралығында аурушаңдық алдыңғы аптамен салыстырғанда 42,2%-ға өсіп отыр. Яғни 353-тен 633 жағдайға дейін көтерілді. Аурушаңдықтың ең жоғарғы көрсеткіші Орал қаласында, Бәйтерек ауданында және Бөрлі ауданында тіркелген. Байланыста болған 2040 тұлға зерттеліп медициналық бақылауға алған. Қаңтар айының басынан бері жалпы 53,347 зерттеу жүргізілген. Зертханалық диагностикаға келетін болсақ, бізде қазір облысымызда 13 лаборатория жұмыс жасап жатыр. Күніне сол 2000-ға жуық зертханалық ПЦР әдістерімен адамдар тексеріліп жатыр. Жалпы осы қаңтар айында 53,347 адам зерттеуден өтті. Яғни мынау зерттеу әдістердің көбеюіне де байланысты мына аурудың да көп анықталып жатқан үрдісі бар. Айта кеткен жөн, облыста мониторинг топ жұмыстары нәтижесін бере бастады. Сала мамандарының айтуынша, көпшілік және мерекелік шаралар қазір тыйылған. Осы орайда мониторинг топ тұрғындарды топтасу деректерін енді арнайы бағдарламаның көмегімен анықтайтын болады. Яғни мобильді қосымша арқылы адамдардың жиналған жері базаға автомат түрде түсіп, топ бақылауға алынады. Қазіргі таңда мобильдік оператормен келісімдер жүргізіліп отыр. Арнайы карта бойынша ол деген бізге точкаларды береді операторлар, именно адамдардың жиналған точкаларын. Біздер әр адамның артынан қарамаймыз. Олар біздерге абоненттерінің мәліметтерін бермейді. 1 ақпанға дейін облысқа 1000 дозалы вакцина әкелінеді. Ол Ресей Федерациясында өндірілген Спутник V вакцинасы. Екпені бірінші кезекте медицина қызметкерлері алатын болады. Айнар Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.